Бисмиллахиррахманиррахим. Ассаламу алейкум. Хош келдіңіз. Енді деген өздеріңізді таныстырып, қай жақтан келіп отырсыз, соны бір таныстырып өтсеңіз. Ассаламу алейкум. Осы ата жолындамыз жамағат. Енді аты жөнім Дауыс Варман Айтқалиұлы. Атырау қаласын келіп отырмын. Енді бүгінгі таңда басымыздан арқалаған аманатымыз осы бабалардың басынан зиярат жасап, Қарасай мен Ағынтай Батыр бабаларымыздың, Абылайхан бабаларымыздың басын зияратын жасап, құлшылымыз орындап келген жайымыз бар. Осы бүгін осы Тектұрмыс атаның ақордасына келдік. Енді өте қуаныштымыз, сіздермен танысып жатырық, жол көріп жатырық, ел көріп жатырық деген сияқты, аталардың басын көріп жатырық. Өте қуаныштымыз, бабалардың аманатын жеткізгенімізге аман есен, бір Аллаға тәубе. Негізі Арман, қай жылы сіз қай уақыттан осы ата жолында, қай уақытта жаңағы сіз енді сұңқарсыз, соны айтып кетсеңіз оқиғаңыз. Ата жолына 2006 жылы қадам бастым. Арыстан бабам басына зияратын жасап, оның себепкер Гүлмира деген көршім болды. Ол да Аққу Түктібай атаның қызы болды. Ордасы біздің Атырауда Ахмет ата деген ата бар, соның ақордасына болды. Сол ақордаға қадам бастым 2006-та. Сол ордадан керуенге кеттім Арыстан бабаның басына. 2007-те ағылағымыз қолын ашылдым. Сүйінбай атаның баласымын, сұңқармын. Сол жылдан бері енді осы ата жолынан тайынбауға тырысып, тайынбай осы қызмет етіп жатқан жайым бар. Енді 2009-дарда ағылаға қайтқаннан кейін кішкене қиындық заман болды. Мана органның адамдары қадыманағыдай артымызға еріп, сол кезде кішкене қиын болды, ордалар жауып қалды, жан жаққа қайда барарын білмей, сондай кездер өттік біздер өз басым. Содан 2011-де, сол 2011-ге дейін әр ордаға, мана қай орда жасап тұр, соған барып шырағына қатысып, сөйтіп сондай құлшы жасап жүрдім өзім. Сол 2011-де бұл кісі бақилық болып кетті, тие берсін базары деген апамыз болды. Ол да Аққу Жамбыл атаның қызы. Сол апаға сол неге ордаға кетіп қалдым. Ол Бекет атаның ордасын ұстап тұрды ол апасы. Тағы да сұңқар болды, Болатбек деген сұңқар болды бізде. Тәнзеля деген келінші, ол Аққу Сарыбай атаның қызы. Ол орда Арыстан бабаның ордасы болды. Сол ордаға шыраққа қатысып жүрдім. Шипа салып, шипа алып, бата шығарып, манағыдай керуенге шығып. Сол 2013-2014-те мына Қарасай бабаға керуенге шықтық біздер. Сол кезде жан жақтан жиналдық енді. Сол кезде мына Құлсарда тұратын Орынгүл деген Аққумен таныстық. Ол жолдасымен, баласымен келе жатыр. Тағы да адамдар болды қасында. Сол Қарасай оның басына ағартып, сол керуеніміз орындап. Сол жылдан бастап, Орынгүл жетекшімізге кетіп қалдық біздер. Сол Орынгүл жетекшімізге жүрді құлшы жасап, үлкен керуендерге бардық. Өзі жергілікті бабаларының бастығын көтердік. Осы күнге дейін. Сол осы бертін келе, біздің Атырау облысында Сарайшы деген елді мекен бар. Сонда Қасымхан деген бабамыз жатыр. Жеті ханның бірі Сарайшық деген жерде. Осы көше бізде Астанада көше бар Сарайшық деген. Енді Иманғали Тасмағамбетов соның атын осыған ұсынған ау дейді. Бәрі мүмкін. Киелі жер ол Сарайшық деген. Біз жеті хан жатқан жер басын. Айтып кетсеңіз, таныстырып көп білмейді. Енді біз өзіміздің зияраттап жасап жүрген аталарымыз, мына Қасымхан ата, Қарақожа ата деген Адай ата, туын ешқашан жықпаған ата, Адайдың атасы. Сосын Зейнел ғабит деген ата, Беріш ата. Біз мына Исатай неге Ганшкин қарай кетіп жатқанда Забурын сонда Сәт ата деген болды. Зейнедин деген ата болды, сол аталардың үлкен атасы Зейнел ғабит деген ата, Беріш ата. Сол аталардың басын айына сол бір рет өзіміздің үшіміз құрбандық шалып, өзіміздің Айша анамыз батасын бекіткен аманатымыз бар. 21-ге дейін құрбандық шалып, сол бабалардың басын ағартып, зияратымыз орындап, сол батасын шығарып, сондай аманатымыз орындап жүр қазіргі таңда. Негізі сіз бата шығарасыз? Жалпы бата шығарамын. Бір әнде деген бір уақыт болды ма батаға тоқтап қалған? Иә, болды иә. Сол тоқтатылып тылсымнан келді, сол тоқтап әзірше пока тоқтап тұр бата. Тоқберген ағаны 2 жыл бұрын
Осы Райхан апамыз интернеттен оқып, со бізге айтып нетіп, сом телефон алып, өзім хабарласып, сөйтіп жалғанып кеткен, жалғанып кеттім, 2 жыл бұрын содан бір белгі себептермен қатынас алмай қалдым ағамен. Содан бертін келе осы естідік қой енді. Осы тылсымға қосылдық, осы кітап алдық, мына өрлеу деген кітап, сол оқып отыр қазір. Сол бертін келе енді сол бүгінгі таңда осы Астанаға басым жетіп отыр, келіп отыр, ағамен жақын танысып. Енді алдағы уақытта бойымыздағы өрісіміз ашылып, мана қасиетіміз нығайып, арғы енді аталарымызға бір Аллаға қызмет етуге ниетіміз бар. Сол енді ниеттеміз, арғы нықталамыз ғой деп. Сондай ниетпен, тілекпен, аманатпен келіп отырған жайымыз бар. Рахмет, амансыз ба, қалайсыз? Сіздерден телефон арқылы сөйлесумен өте қуаныштымын сізбен жүздесіп жатқанымызға. Ал өзіңіз таныстырып, және көпшілікке қашан келдіңіз, қалай келдіңіз, соны таныстырып айтып кетсеңіз. Ал саламатсыздар ма? Астана өңіріне біз келгенімізге өте қуаныштымыз. Келгенімізге 2 күн болды. Осы тектұрмас ордасына келіп, жайланып, керемет терге таппол батырмыз. Кешегі күні керуенге шығып қайттық. Келген себебіміз жаңа осы негізі өзім туралы айтып кетейін. Мен ата жолына бірінші денсаулық іздеп келдім. Өте басымда үлкен қыспақ болды. Жаңа Москваға дейін қаралдым. Арахнаид деген диагноз болды. Ол сөйтсем аталардың қыспағы екен. 2012-де жаңа Арман іншек айтып кеткендей құсардан Орынгүл деген аққу Мәриям ананың ордасына барып, сол арқылы жетеленіп, Атыраудағы Арыстан баба ордасына Болатбек деген сұңқарға келіп одан содан нықталып, ол кезде біз жаңа ем шипа алуды іздейміз. Бір шипа алып кетсек екен деп, соны жүгіріп барып, қызметіміз жасап, сол шипа алып сөйтіп жүрдік. Сол бір 3 жылдай осы 2012-ден 2015-ке дейін менде үлкен күмән болды. Пенде болғасын күмәнданамыз. Бұл бата деген не құдірет? Бұлар батаға сондай ынталы, бәрі ынтасы батада тұрады. Сөйлеп атқан ол аруақ па, үн ба, қайдан келеді? Менде сондай не болды? Ізденіс болды. Өзім соны ізденгім келді. Сол 2012-ден бастап ізденің үстінде болдым. Кітап оқыдым, өзім кітапқа жақын кісім, кітапты көп оқыдым. Сол сөйтіп беркін келе 2015-те жаңа жетекшіміз бар, осы Арман Сұңқар іншек бар, бәрі жаңа менің төрімнен Өзбекәлі Жәнібек атаның қолдауында апасыз екенсіз, қазақтың салт дәстүрін танытатын апа екенсіз. Біз орданы жаңа аяммен өзіме де келді Өзбекәлі Жәнібек ата, қолыма Құран ұстатып кетті. Соны айтқаннан кейін бір апта 10 күннен кейін маған құрбан шаласыз, орда ашылады төріңізден деп орда аштық. Сол 2015-тен бастап осы жаңа бата көп болған жоқ бізде. Жетекшіміз құлсарда болғасын жерде. Тек біз жаңа өзіміз нықталып, шипа жасап, тазарып, Құраннан ақпарат алуға өзім соны өзім алдыма мақсат қойдым да, көп бұл шешілмей жүрген нәрселерімді Құранмен сұрайым. Құраннан сұрайым. Сосын соғыны аян алам. Аянымда жаңа маған болатын затымды жоспарлап жүрген нәрсемді көрсетіп беретін болды. Сосын жайлап түсіне бастадым. Бұл құдіретті жол екен. Не де болса көбі бітірады, жабылды, ата жолы адасты деп атыр ғой, ол олай емес екен. Бұл жолдың құдіретін әлде де көреміз деп мен не де болса осы іншек арманнан қалмау тырыстым. Осы іншектің арқасында үлкен жетістікке жеттік. Құран сүрелерді үйрене бастадық. Сосын бес уақыт намазды үйрендім. Сол намаз үйреніп нықталғаннан кейін түсіндім. Ар жақ текте біз құрымыз екеміз. Текті ұрпақтарды аталар өздері жетелеп, әруақтар дәметеді екен деп. Соны 2012-де әкемнің басын көтердім, анамның басын көтердім. Сіз сөйтіп жүргенде Атырау өңірі үлкен, біз дейтін жаңа айтып кетті Арман, үлкен аталар көп, Қобыланды батыр, Исатай Махамбет батыр, батыр өте көп, аруақты кісілер өте көп аяқта. Сөйтіп біз 7 атаға шықтық, үзбей шығып отырдық, қандай үзілсек те, қаражаттан қыспақ болса да біз тоқтатқан жоқпыз. Жаңа Қасым қаната, Қарағыжата, Зейнел ғабит баба, Үбіш ата, Есмағамбет баба, Ахмет ата, сосын сыйлы, қадірлі, асыл ана деген анамыз бар, басында бұлағы бар. Сол жеті атаны
үзбей келеміз. Сөйтіп жүргенде, осы екі жылдың төрінде үлкен бір көріністер аяндар келе бастады, оны бір түсінсіз жайтты ойладым да, жасырын жүрдім, бірақ тек маған Жамбыл атаның белгісі келе беретін болып, мен жазба түсірете беретін болып. Сол жазбалар арқылы түсіндім, бұл керек нәрсе екен. Сосын бір күндердің күнінде 2018-дің тамызында маған Абылай хан атаның үлкен бабасы Қасымхан атадан аян келді. Жаңа балаларым, ұрпақтарым санаулы жаңа топтың ішінен үшеуімді таңдап алдым, електен өткіздім. Үштің арты күш деген, сендерге үлкен күш аманат салғалы отырмын, аманатымды қабыл ал деді. Аян көріп атырмын, үзілген жоқ, сосын арғарай карта ұқсаған нәрселерді көрсетіп атыр. Сосын қуанып тұрдым таңертең. Содан қағазға түсірдім де, со бір екі күннен кейін арман келді. Со шырақ жақтық ордада. Со шырақ жақ отырғанда осы аманатты түсіндіріп айттым. Қиын нәрсе ғой, бірақ бұл болашақтың нәрсесі шығар деп ойладық. Ол олай емес. Ата бізді өзі жетеледі. Со үлкен түнек үйі бар екен атаның. Сарайшықтың басында ол түнекке бұрын бізде кіріп зиратты ағанда да кірмейтін біз, іші лас болатын. Сол түнегейді тазарту қолы, бізге ең бірінші мақсат түнегейді тазарту қол, жөндеу жұмысын жасадық. Ол жөндеу жұмысқа қаражат қиын болып, айта кетейін, бұл жөндеу жұмыстан бұрын бізге аманат түсті үрі құрбандық осы қазақ қандығында болған жеті хан бабаның құрметіне, соның ішінде Қасымхан бабаның құрметіне қазақ атынан үрі құрбандық шаларсыңдар деді. Бас шайқадық та үрейлендік бірінші. Бірақ үрейіміз со бойда басылды, тейін тебен табылды. Қасымдағы сіңлім Гүлсімнің күйеу баласының бір көмегіменен үрі құрбандығымызды шалдық. Со құрбандық шалғаннан кейін жаңағыдай бізге жайлап-жайлап жолымыз ашыла бастады. Қасымхан тұрып айтып кетсеңіз. Әз Жәнібек ханның ұлы Қасымхан ата Сарайшық төрінде жерленген 550 жыл бұрын со Сарайшықты мекендеген ханның бірі. Сол өңірде жеті хан қазір жерленген, үкімет тарапынан қазір зерттеу жұмыстар жүріп жатыр. Соған қарамастан аталардың жабасы көтерілгеннен кейін бізге аманат түсті де, сөйтіп тазарту жұмысын жасап, бүгінгі күні біз со аманатты орындаудамыз. Ол жердің қиқметі, тылсымның күші ерекше бөлек, ол түсіндіру өте қиын. Мына іншекке арманға сол жерде ата бір құрбандық шалып отырғанда ант сұрады, туына шақырып, басына қойып, кәдімгі әскер, ел қорғайтын әскер туға тұрып ант берсе, арман солай Қасымхан атадан ант берді. Сонда антында аманат тапсырды. Аманаты қазақтың жерін қорғайтын, қазақ елін жетелейтін, адасқан ұрпақты жолға салатын үміттім, сенде пенде баласы деп арманға аманат түсті. Сосын осы Қарасай бабаның басына баратын 7 метр ақтығыңды жауып, ел қақтыңды қазіргі адасқан қалыққа жол көрсетеді, жолың бар сарарқа төріне жол аштым деді Қасымхан ата батас түсті. Сөйтіп Қасымхан атаның жаңа өз жерде дейтін сарайшықтың төрінде Қасымхан атаның басқа жеті ханның зираты бар, ол әлі зерттеу үстінде. Сонымен бірге Қарақожа баба Адайдың атасы бар өз жерде, Зейнел ғабит баба ұшықтың бірі болған аруақты ата бар үш атаның сопасында түнегей. Түнегейдің маңында жаңа айтып кеткен бір үлкен тылсым күш бар. Біріншіде түсін алмадық, бірақ жайлап түсініп қазір ашып келетірміз. Сол осы жолға келгелі жаңа інім айтып кетті ғой, Арман. Мен екі жылдан бері Тоқберген ағаның өзіңде білесің, жазбаларының бәрін үйімдегі ноутбукке құйып қойдым, кітабының бәрін электронный түрі бар. Сонда ана зікір кітабын алып оқығаннан кейін, видеоларды көргеннен кейін біздер дейтін бөлек ерекше бір әсер алдық. Не деп болса, біздің аманатымыз осы жақта орындауымыз керек деп.
Қасым хан атаның басын көтергеннен кейін Абылай хан атаға аманат түсті. Өзбек Әлі Жәнібекке орданың 4 жылдығына ас бергенде ол да солай түсті. Абылай хан атаның басы көтерілді. Қазақты қаптаған Қытайдан сақтасын деп тілеңдер. Үшеуіне жол салдым деп Өзбек Әлі Жәнібек ата осы жаққа жол салды. Сол аманатымызбен келіп отырмыз. Менің аты жүрім Гүлсім болады. Атырау қаласына келіп отырмыз. Мынандай Астанада Абылай аталар бар дегеніне көзіміз жетіп осындай дәрежеге келіп отырмыз. Іншек Арман да түгелдей айтып кетті. Райхан апамыз да соның осы Мәриям ананың ордасының арқасында осындай жақсы дәрежеге жетіп қасиеттеріміз нықталып Өзбек Әлі Жәнібек атаның ордасы ашылғаннан бері 5 жылдан бері сол Өзбек Әлі Жәнібек атаның ордасында қызмет қылып отырмын. Көзіміз ашылып осы Тоқпейілбет атаның кітабын алып Райхан апамыз соның кітабын оқып осы қасиетіміз нықталып бір ойдан ой келіп адамның жан дүниесін түршіктіріп адамға ой келді, ой санасын ашты, соның құдіретін көреміз деп осындай Абылай хан атаның басын табылып осындай бас көтеріп отырғасын Қарасай бабаның қолдауы түсті басына жетіндер деген Қасым хан атаның аруақтың арқасы аманаты айтайық деп сол аманатын жеткізейік деп осындай Астанаға келіп отырмыз көптеген құдіретті көріп отырмыз енді басты мақсатымыз енді мына аруақтың аманатын халқымызға жеткізіп халқымыздың көзін ашып қазақ дәстүрін көрсетіп жаңа аруақтың барына көзін жеткізіп сондай дәрежеге жеткіміз келеді. Тоқпейілбет атаның арқасынан соң көнбеген дүние жүгініп отырмыз. Сол кісінің жаңағы бізге қолдау көрсетіп көптеген сұрағымыздың жауабын алсақ деген үміттеміз. Енді бар арманымыз осы тек халқымыздың көзін ашып мына аруақты жер астына қоймай сыймай жатқан аруақтар басын көтеріп сол халқымыздың көзін ашқан деген мақсатта келіп отырмыз. Мен Айсұлу Әбішқызымын, Екібастұз қаласынан келіп отырмын. 2006 жылы Ақұлаға мен Мәғұлаға мен жүрек аштырдым, Түктөбет атаның қызымын. Одан кейін жүрек аштырғаннан кейін орда аштық. Орда ашқаннан кейін жетекшіміз бізді жетекшісі қалдық. Өз Алматыға кетіп қалды, жетекшісі қалдық. Одан кейін біз не істерімізді білмедік. Сөйтіп жүргенде мен аян алдым. Аян алғанда бір сайда бір атаның басын көтеріп жатқанбыз. Енді оны мен ол аянды кімге айттым, ешкімді білмеймін, ешкім жоқ ауылда. Біз ана бұл осы бірінші орда ашып отырмыз. Сосын ол советте қалды, одан кейін өзімді қыспақ қалды. 2011 жылдары мені қатты қыспақ қалды, жүректен алды қыспаққа. Одан кейін жүректі андай ультрадыбыстық зерттеуге түсірді, одан ешқандай кінәрат таппады жүректен. Бірақ енді мен ешқандай ордаға барған жоқпын, орда іздеп батаға тұрған жоқпын, бата шығарған жоқпын. Содан енді бұл аруақтың жолына нық сендім өзім. Аруақ деген бар, аруақ жолы деген бұл өтірік емес, шын деген Ағылаға қайтқаннан кейін, Ағылаға өз қайтты да, Ағылағаның ізін жалғастырушы болу керек қой деп өзім сондай іштей ой болды. Сөйтіп жүріп YouTube-тан іздедім ата жолы деп. Сөйтіп іздеп жүргенде ағаның бір бейне жазбасын тауып алдым. Содан кейін ағаның бейне жазбаларын көрдім, жазбаларын оқыдым. Сөйтіп жүргенде бір күні Тоқберген ағаны аянмен көрсетті маған. Содан кейін Тоқберген аға хабарластып, жағдайымды айтып түсіндірдім. Ол кісі маған одан кейін осы ата жолының жол жабасын айтып түсіндірді. Қазірде енді сол атағының айтқанымен тақуалықты меңгеріп, Құран кітапты оқып, сөйтіп өзім қамшыдан өтуге дайындық жасап жатқан жөнім бар. Енді аруақтар мені аянмен жетелеп келеатыр. Намазға жығылғанды да аруақтың аянмен намазға жығылғам. Одан кейін осы биыл жаздың басында бір аян көрдім. Маған түсіме орыс әйел кірді де, бір ананың басына барамыз деп ананың басын көрсетті. Басында бұлағы болды. Жаңағы бұлағы ластанып қалған, жан жағының бәрін шөп басып кеткен. Енді міне
содан кейін осы 2006 жылы жаңағы жүрек аштырғаннан кейін маған Айша Бибінің батасында Қарасай Баба батасында маған айтты басыма кел деп айтқан. Сол 2006-тан бері Қарасай Бабаның басына бару мен арманым болып жүретін. Осы арманым орындалды. Кешен Қарасай Бабаның басына, Ағынтай Бабаның басына, Абылай хан атаның басына барып зияраттап келіп отырмыз. Зікірден ақпарат алып отырмыз. Негізі Атыраудан келген қонақтармен жаңа танысып отырсыз ба? Жаңа танысып отырмын, аха. Жаңа танысып отырмын. Сол енді осы жаңағы көрген аяндарымды аталардың тапсырмасын соны Тоқберген ағаға айтып қандай жол жоба береді, жөн жобасын айта ма деп соған келіп отырған жайымыз бар. Жалпы кеше келгенде Қарасай Батыр Бабаның басына барғандағы зікірді алған өзім әсерім манағыдай көз жұмғанда бір алдыма бір туннел көрсетті, қараңғы туннел. Сосын жан жақты манағы воронка ретінде манағыдай тазартып жатқанын көрдім. Содан манағы ең келесі көріністе бір құдықтың ішіне судың ішіне жатып жарыққа қарайсыз ғой. Сондай бір серпіліс болды да өзімде мана жарық, сондай жарық көрдім. Содан кейін манағы суға тушы тамыз жібергенде қарек бітпей ме? Сондай бір көрініс көрдім Қарасай Бабаның басында. Одан кейін Байбақты Батыр Бабаның белгісі келді. Байбақты Батыр Баба деген дастурдың төмен жатқан Батыр Бабамыз, өзім ордам сол атаның атымен ашылған орда. Осы орда басы Байбақты атам. Сол ата белгісін беріп, сол іште өшім Сүйінбайдан сұрап неткенде ата разы болып отыр, қабыл еттік деп сондай информация келді сол отырған басында. Енді Абылай ханның басында жеткенде зікір уақытында манағы Сүйінбай атамыз белгі берді. Содан кішкенеден соң зікірдің ортасынан бастап отырғанда манағы мына тас төбемнен бір балта шабады ғой. Балтаның шауып бір соққы болғандай сонда бір белгі келді де көзін жұмып отырғанда жоғарыдан нұр құйылды бойыма. Оның алдында көз алдымда туннель, мана қара туннель, ақ туннель болып тұрды. Аппақ жарық болып сондай көрініс келді көз алдыма. Содан кейін манағы белгі келді де тас төбемнен жоғарыдан нұр құйылды. Сондай сол апамыз екеуміз ұқсас болды. Өзім манағы жалпы Байбақты атаның ордасы мына тие берсін базар апамен қосылып неткеннен кейін жетекші ауысқаннан кейін сол апамыз мен ордамды ашып берді. Сол Байбақты атаның ордасын 2011-де мен сынаққа бардым. Ол кезде сынаққа барады сұңқарлар Арыстан Бабаның басына. Сол сынақтан өтіп келіп 2012-де мекен сол атаның ордасы ашылды. Өзім төрімнен Байбақты атаның ордасы. Ол ата дастордың түбінде жатыр. Дастурға аузында. Шеркеш ата, Шеркештің қосымы. Өзімде Шеркешпен руым, жауғашысымын өзім. Сол енді жолдасым енді күмәні бар. Кішкене бері қарап отыр. Сол кезде күмән болды да, сол кезде манағыдай қызмет жасай алмай қалды. Ордам кішкене жабылған жоқ та, бірақ ата кетіп басқа ордаға кетіп қалды. Өзбек Әлжанев атаның ордасына кәрі мен Байбақты атам. Бірақ мен қызметім сол Өзбек Әлжанев атаның ордасында жасап отырмын. Мен ордам жауылған себептен маған Байбақты ата аманат айтты. 6 айда бір рет басыма халқымды жинап, өз мойнымен көтеріп, құрбандығымды, шай суыңды дастарханда келіп менің басыма жаясын деді. 6 ай сайын. Содан халқының ризалығын аласың деді, батасын аласың деді. Сондай аманат қойды. Сол аманатты орындап жатыр Құдайға шүкір қазіргі таңда. Сол енді бір алланың қолында ғой бәрі. Енді әйелім шүкір болса беті бері қараса енді ордам қайта ашылар деген үміттемін. Енді өзім ашқым келеді. Негізі артымда ұрпағым бар, 5 балам бар. Сол енді сол ұрпақ үшін жүреміз ғой. Жолдар ашылсын, біздің күнәміз көтеріп кетпесін ертең біз кеткенде деп біз енді аманатымыз орындап сол 7 ұрпаққа дейін жолын ашып кетсек соның өзі бір тәубе, бір Аллаға шүкір етеміз ғой. Сол енді қазіргі таңда мына Өзбек Әлжанев атаның ордасында қызмет етіп жатыр. Сол ордадан құрбандық шаламыз, сол ордадан керуенге шығамыз, сол ордада шипа саламыз, ем шипа саламыз, манағыдай аластанамыз деген сияқты. Сол үшеміз манағы үш күшті болса үшеміз қазіргі уақытта бауыл бір алла деп екінші бабаларымыз қызмет етіп жатқан жайымыз бар. Жаңа сұрап жатсыз ғой, Абылай хан атаның басы текке көтерілмеген болып тұр ғой. Атамыз деген 300-дің басын қосып
осы қазағымның, елімнің жерімді сақтап қалам деп, қандай хан болып тақты тұрса да аттан түспеген ата екен. Қасым, бұл текке болмай тұр, бұл біздің жаңағы батыс өңірінде жатқан Қасым хан атаның ұрпағы болғасын жер, Қасым хан ата маған өзі аянменен аманат салды. Сыр бойынан сарарқа төріне барарсың, бөріктілерге аманат саларсың. Сыр бойынан екі бөріктіге аманатым бар. Төрт аманат сарарқа төрінің бөріктілеріне. Бұның себебі тәбәрікті таратып, менің Қасым хан ата аруағына осы бөріктілер жалғанар деген үмітпенен аманат алып келдім. Соны табыс етінші. Сыр бойының екі аманат сыр бойына. Тоқ берген ағаменен Нұрғиса сыр бойынан. Сарарқа төрінен төрт азамат дейді. Енді осы төрт азам осы жерде қызмет етті. Ерлан. Асылбек. Нұрмағамбет. Айболат. Аманатты орындап, өте қуаныштымын. Жаңа өзіме алған әсерімді айтып кетейін. Кешегі күні жолдан қандай шаршап келсек те, керуенге шыққанда біз тылсым күшті көрдік. Атаның басы, Қарасай бабаның басына барғанда үлкен тазару өтті өзімнің бойымнан. Себебі мен жаңа сипап, сылап, шипагерлікті көп ұстағасын жерде бойымда қанша дегенмен болған. Соны тазаны жолын таппаппын. Сөйтсем, кеше Қарасай бабаның басына кіргеннен бастап ата тазарту жүрт. Бірінші белгімен келіп тамағым қысты, содан кейін жан дүниемнің бәрі қозғалып, ішімнен кәмгі жөтелменен бір нәрселер шықты. Бұл да құдірет. Со көзімді жұмып отсам, үлкен бір алдымнан туннель шықты. Туннель айналып-айналып алып келіп, әр түрлі түске айналып кетті. Бірінші сары нұр құйылды, одан кейін қызыл нұр құйылды. Содан ол жасылға айналды да, жасыл жазық далаға айналып кетті. Жазық далада көне үйлер, бұрынғы салтта үсті отқан ауылдың көрінісін көрдім. Сосын дүбірлеткен аттың дүбірі естілді. Атты Қарасай баба, Ағынтай баба сапқа тұрғаны көрсетті. Кәмгі бір кинодағыдай сияқты елес болды. Қандай қиналып отсам да өте қуандым. Шыққасын бәрін айтып, Раушанға түсіндіріп айтып атырмын ғой, мынадай көрініс ерекше болды деп. Соған екінші айтарым, Абылай хан атаның басына барғанда түн қараңғы кеш бардыңыз. Өмір түйірілсе де ана жер болмаған бір жарық келді. Төбеден шап жарық болып нұр құйылды. Бірінші белгі болып келді. Кеше қонған күні тектұрмас ата ортасында белгі келді, қыздардан сұрап, сөйтсем Абылай хан ата сол біз келгенімізді қарсы алып, белгіменен осы ортада қарсы алды. Сол белгі сол жерде басынан мына төбеден қиып өтіп, мына оң жақтан көздің үстінен берді. Содан ақ нұр құйылғаннан кейін төбенің басынан ақ бозатты, ақ басына айырғалпақ келген ата келді. Соның ар жағында бірінші келіп отырғанда төрт бірішті бір зират па, табыт па бірдеңе сияқты ол көрінеді. Сол табыттар ашылып, олар жаңағы атты әскерге айналып кетті. Сапқа тұрған сарбаздар дүбір, дүрсіл, қатты сонда дыбыстар естілді. Сол эпизод қалып қойды ойымда. Тұрғаннан кейін қасымда Гүлсімнен сұрасам, ол да ерекше дүбір құлағымнан әлі кеткен жоқ деп таң қалдық. Сосын тұрып, екім тұрып келе тұрғанда 8 жыл өлең келді Абылай хан атаның. Сонда жүректі тербегені болар, өлеңменен аманат салды. Жаңағы айтқан өзінің қазақтың жерін қалай қорғағаны, Қытайдан қалай сақтап қалғаны, соны бізге аманаттап, елдің тілегін тілеңдер сәждеден, ел халықтың аманатын осы ел халықты жетелеп, осы өздеріміздің білгенімізді жеткізіп, Құранменен, зікірменен тазарып, осыны әр пенде баласы осы жолға түссе тазаратын орны бар. Отбасымыз, ошақтарымыз тазарып, осы имандылықты сақтап, салт-дәстүрді ұстанатын бізге жол салып берді. Соған өте қуаныштымын. Енді осы сонау батыстан келген амана үмітіміз Тоқберген ағаның жүздесіп, сол кісіге жалғанып,
аталар аманатын орындап, әлді де Қасым хан атаның бізге тапсырмасы үлкен. Соны жа, мақсатымызды, міндетімізді бекітіп кетуге келіп отырмыз. Мен енді осы Астана төріне келмей тұрғанда, өз шаңырағымда, өз ордамда маған жаңайтын әрбақтар қолдау беріп, жөн-жөбі беріп отырады деп. Сол кезде мені мұна жерден белгі беріп отырды. Сөйтсен бұл тектұрмас атанның белгісі екен. Енді мұна тектұрмас атанның ордасында отырмыз ғой. Сол маған алдын ала сол белгісін берген тектұрмас ата белгісін. Содан мен Абылай хан атаның да белгісін алып жүрдім. Енді бұл тылсым дүниенің сол көрсеткен маған хикметті ғой. Алдын ала сол маған алдын ала көрсеткен сол мен осында келетінімді, орда керуенге шығатынымды. Енді содан кейін зікірде осы тектұрмас атаның ордасында зікірінде маған аталар келді, тіктіп ата келді, тектұрмас ата келді. Содан кейін маған көз жұмып отырғанда алдында ақ түсте қабырға болды, қабырға тұрды көрінді. Одан кейін қара жанағындай туннель көрінді. Айша бибіна белгісін салды. Қарасай бабаның басына барғанда бірінші сол Қарасай бабаның белгісін алдым. Одан кейін тоже жаңағындай воронка көрінді. Есінен кейін сары нұр көрінді, көрсетті маған. Одан Абылай хан атаның басына баратқанда Абылай хан ата белгісін салып отырды. Абылай хан атаның басында зікірінде маған 13 санын көрсетті. 13 санын көрсетті. И жаңағындай басында түбімнен тоже ауырпалық бір басып тұрғандай сондай белгі болды. Сол айтайын деген қосатын. Кешегі керуінде Қарасай бабада зікір салғандағы көрген қасиетті жаңа төбімнен бір нұр жылы нәрсе құйылғандай болды. Кеудемнің бәрі бейжай болып, кәрімді бір кеудемде бірдеңе жүрген сияқты төбеден төмен қарай. Жылы болып сондай бейжай, сондай бір әсерде болдым. Енді Абылай хан атаның басында көрген әсерім жаңағы төбемнен тарс еткізіп бірдеңе болғандай болды да, сосын екі қолтығымнан бір көтерді бүйтіп, демеп екі жағымнан. Бір-бір бүйтіп көтеріп, мен бір демеп тұрған сияқты болды да, сосын аттың дүбірлеген дыбысын естідім, тарсылдап кәні дүрсілдеп, сондай бір әсерінің құдіретте болдым. Өте қуаныштымын. Енді бәрі Аллаһтың арқасында осындай халқымыздың көзін ашып дәрежеге жетіп жатырмыз. Ол да Алланың бір шүкіршілігі, мың шүкір деймін. Енді қалған Тоқбергенді ағамен кездесіп, енді амалдарымыз орындалып, осындай дәрежеде көріп жатқанымызға өте қуаныштымын. Мен мына ата жолына тілегім, жұмыла көтерген жүгі жеңіл болады дегендей, осы барымыз бас қосып, осы ата жолын биікке көтерсек деген арман бар. Осы мойнымызға жүктеген аманатымызды, осы қызметімізді Алламен ата бабамның алдында бәрін уақытылы орындап, арзымай еген халқымыздың көзін жеткізіп, адасып шатасып жүрген адамдарды осы түзу жолға салсақ деген арман бар, арманымыз бар. Осы үлкенді кішілі болып, ағалы апалы болып, осы бәріміз ата жолында еңбек етіп, бар осы бүкіл аруақ бабаларымызға аманатын Алладан келген хикметін орындап, аманатын орындан деген ойым бар. Сол арманымызға, қызметімізге Алла Тағала сол амалын жеткізіп, ата жолының биіктерін биік шыңына көтеруіміз болғанын нәсіп етсін. Әмин.